Ауыл әкімі болу үшін сайланғалы жатқан кандидаттар саны 52-ге қысқарды. Екі кандидат өздерінің өтінішімен тізімнен алынған. Ауыл әкімін сайлау жөнінде соңғы жаңалықтар қандай, тілшіміз тарқатсын. Ауыл әкімін сайлау халықтың құзырында. Ел игілігі үшін жасалып жатқан бұл шараға ауыл тұрғындары белсене қатысуы шарт. Жауапты мамандар бұл бастама халық пен билікті жақындатады деп отыр. Бүгінде үгіт-насихат жұмыстарын 52 кандидат жүргізіп жатыр. Ал өңірде сайлау алды үгіт жұмыстарын ұйымдастыруға комиссия мүшелері толыққанды дайын дейді мамандар. Ауылдық округтің әкімін сайлауын ұйымдастыруға 236 учаскелік сайлау комиссиясының мүшелері қатысады. Бұл бізде 36 учаскелік сайлау комиссиясы. Одан бөлек аумақтық сайлау комиссиялары бұл енді ауданда және қалада орналасқан 7 аумақтық сайлау комиссиясы қатысады. Атырау қаласы және Мақат ауданынан басқалар. Енді қазір уақытта бұл комиссияның мүшелерін оқытуды ұйымдастырды. Олар арнайы семинарларға қатысты, оқытудан өтті, электораттық оқытудан. Арнайы оқытудан қазір тағы да өтуде, орталық сайлау комиссиясының қашықтықтан оқыту мәселесі бойынша. Республика бойынша Қазақстан халқының 40% ауыл тұрғыны. Сондықтан ауыл әкімін сайлауға қазақстандықтардың 40% қатыспақ. Ел болашағы үшін жасалар таңдау ауыл тұрғындары үшін өте маңызды. 25 күні сайлау таңғы сағат 7-ден кешкі сағат 20:00-ге дейін өткізіледі. Барлығына бірдей. Енді мынау заңда көрсетілген, егерде сайлаушы тізімдегі сайлаушылардың барлығы да дауыс берсе, онда сайлау учаскелерін дауыс беруді ерте аяқтау деген бар. Біз бірақ бұны жоспарлап отырған жоқпыз, себебі кешігіп келетін бағанағыдай сайлаушылар болуы мүмкін. Болмаса бір округтің елді мекеннің шегіндегі сайлаушылар, мысалы бір округте бірнеше елді мекен болуы мүмкін. Ол мына округтің мына елді мекеннен алды ана елді мекеніне есептен шығару куәліктерімен барып дауыс бере алады. Елді мекеннен елді мекенге. Бір елді мекеннің ішінде бере алмайды. Солар болуы мүмкін. Айта кетейік, өңірдегі эпидемиологиялық ахуалдың күннен күнге нашарлауына байланысты учаскелерде толық карантиндік талаптар қатаң сақталуы шарт. Ауыл әкімінің уәкілеттік мерзімі бұрынғыша 4 жыл болып қала бермек. Нұрсұлтан Жексенбай, Тілек Қабыл, Ғұмаров, Атырау телеарнасы.